маған қойылатын сұрақтың ішінде көптеп келетіні осы қалай стресстен құтыламыз. Бұл жерде ең қорқынышты нәрсені айтайын ба? Жалпы осы стресс деп жүріп, жалпы осы өмір осымен өтіп кетсе қандай болады деген нәрсе да, 5 күндік жалған жалпы. Осы жерде айта өтетін нәрсе, жалпы стресс болсын, біреуге ренжу болсын, ыза кек болсын, жалпы ол как бір жерде тұрған, сасып тұрған су сияқты да. Ағыста тұрған жоқ, сасиды. Ол адам сасиды ондай нәрселердің бәрі адамның түбінде өзін құртады. Сол үшін достар, психологияда да мынандай нәрселер айтылады, жалпы медицинада да. Сіз бір нәрсені, бір жаман әдетті болсын алып тастадыңыз ба, орнын басқа бірдеңемен толықтыруыңыз керек. Сол үшін де осы стресс, жалпы осы жағдайлардан құтылудың ең бір әдемі тиімді тәсілінің бірі, сіздің бос уақытыңыз болмау керек. Бірдеңемен айналысуыңыз керек, өзіңіз дамытуыңыз керек. Сол кезде осы нәрселерден бір жола құтыласыз деп ойлаймын.